Қайырлы күн достар. Бүгін біз окрошка дайындайтын боламыз. Достар, менің видеомды көрмес бұрын бірінші менің каналыма тіркеле кетіңіздер. Сіздерді алда неше түрлі рецепттермен бөлісетін боламын. Енді окрошканы дайындауға кірісек. Бірінші жуып тазартылып алынған 2 қиярымызды кубик етіп турап алатын боламыз. Құрамына қосатын заттардың барлығын қазір описанияға жазып қалдыратын боламын. Окрошка отбасыңызға өте қатты ұнайды деп ойлаймын. Жаздың кезінде өте таптырмас тағамдардың бірі. Салқын болғандықтан жаздың күні отбасыңызға өте қатты ұнайды. Дәл осы менің рецептіме жасап көруге кеңес беремін. Отбасы санына байланысты құрамын көбейтіп жасасаңыздар да болады. Құрамына қосатын заттардың барлығын осылай көбік етіп турап алдым. Соломка етіп турауға да болады. Маған осылай көбік етіп туралған ұнайды және әдемі болып көрінеді. Қиярымызды турап болғаннан кейін ыдысымызға саламыз. Онан кейін редискамызды турайтын боламыз. Құрамы өте қарапайым заттардан дайындалады. Үйдегі бар заттармен тез дайындалады. Редискамызды турап аламыз. Редисканы турап болғаннан кейін алдын ала қайнатылған картошка мен жұмыртқамызды қосатын боламыз. Алдын ала қайнатып суытып қоямыз. Ыстық күйінде қосуға болмайды. Үш дана картошка қосылды менде. Картошкамызды турап болғаннан кейін жұмыртқамызды дәл осындай көбік етіп қосатын боламыз. Құрамын көріп тұрғандарыңыздай өте қарапайым заттардан дайын болады. Менің видеом ұнап жатса, сіздерден лайк, комментарий күтемін. Менің каналымның дамуына өз үлесіңізді қоса кетіңіз. Жұмыртқамызды турап болғаннан кейін вареный колбасамызды қосатын боламыз.
вареный колбасаны қосқаннан кейін енді көк жуа мен укромымызды қосамыз. Петрушка қосуға да болады. Мен укроп пен көк жуа ғана қостым. Майдалап турап қосамыз. Біздің окрошкамыз дайын болып қалды. Мінекей енді үстіне жарты қасық тұзымызды салып жақсылап араластырып алатын боламыз. Оның үстіне айранымызды құямыз. Айранымызды қаншалықты құйсақ, суымызды да, салқын суымызды да дәл солай құятын боламыз. Салқын судың орнына сарыағаш құйса да болады. Мен салқын су қостым. Жақсылап араластырып 1 сағат холодильникке қоямыз. 1 сағат өткеннен кейін ұсына беруге болады. Дәмі деген өте ерекше, күшті болып шықты. Менің отбасыма өте қатты ұнады. Дәл осы менің рецептіме жасап көруге кеңес беремін. Сіздермен болған Баян. Назарларыңызға рахмет. Ас болсын.